Арнама қош келдіңіздер, құрметті достар. Бүгін сіздермен блокнот жасауды үйренеміз. Бұл мен үшін де алғашқы тәжірибе. Блокнот үшін жай қағазға шығарамыз, пише бумагаға. Мінекей бірінші бетті шығардық. Блокнот бетін дизайнерская бумага кожа дегенге шығарамыз. Шығармас бұрын матовое, высокое качество дегенді таңдадым. Осындай ризақ қолданса болады, бірақ мен әлі күнге дейін онымен жұмыс жасап көрмедім. Әр бетті бір-бірлеп ортадан бөліп шығыңыз. Жұмыс барысын тездету үшін барлығын қосып кесіп шықтым. Қағаз сондықтан жиырылып қалды. Бұл қатені қайталамаңыз. Бұл күнделіктің шаблоны каналда бар. Каналға жүктемес бұрын осылай тексеріп көргім келді. Кейбіреулер күнделік бетін ламинаттайды екен, оны да жасап көрдім. Мен 115 граммды қағазды таңдамағандықтан сапасы осындай болып шықты. Ламинат күнделік бетінің зақымдануынан қорғайды, сонысымен жақсы. Переплет жасауға арналған машинамен қысқаша танысып өтейік. Менікі пластикалық переплетке арналған. Мен енді ғана осы машинамен жұмыс істеуді бастадым. Менің жасаған қателіктерім сіздерге де сабақ болсын. Қағазды дәл тесіктердің бойымен келтіруіңіз керек. Ол үшін бірінші қажет емес қағазды тесіп көріңіз. Тұтқаны соңына дейін басыңыз. Міне шеті дұрыс шықпаған. Мен әдемі ламинатталған күнделік бетін тестім. Сіздер бұндай қателікті жасамаңыздар. Әбден настройкасын дұрыс қойғанша дейін жай қағазбен жұмыс жасаңыз. Кішкене құлағымен ойнап, барлық бетті бірден тесуді ұйғардым. Сол кезде өзімнің қаншалықты тырнақша ішінде ақылды екенімді түсіндім. Осы темірді оңға солға жылжытып көруіңіз керек. Переплеттің түрі мысығым ойнағандай пружина емес екен. Ондай менде үйде болмағандықтан жұмыстағы әріптесімнен сұрап келдім. Осы жолы тесіктер осындай болып шықты. Екі жағында бірдей арақашықтық болу керек. Енді сіздерге пружинаның кигізу жолын көрсетейін. Пружинаның ашылатын жерін өзіңізге қарай қаратып, машинканың осындай тістеріне қойып шығасыз. Пружинаны осылай керу керек. Күнделіктің тесік жағын осылай үстінен қойып шығу керек. Пружинаны кері жабамыз. Мендегі пружина сап-сары болғандықтан күнделігіме үйлеспей қалды. Жаңа пружиналарға тапсырыс бердім, солармен тағы да жұмыс жасап көремін. Бұл видео қателікпен жұмыс жасау видеосы болсын. Күнделігімізге кішкене шолу жасайық. Ішінде Рамазан айының кестесі, Алланың 99 көркем есімі, жоспарлар, дұғалар, салауат бар. Осындай ерекше жүрек формасындағы кестелер бар. Соңғы бетте Рамазан айы бойы жасалған амалдар мен жоспарлар толтырылады. Оны 15 дана қылып шығару керек. Видео пайдалы болса арнама тіркеліңіздер. Көп рахмет.